Армысыз көрермен, Жетісу арнасының эфирінде бүгін хабары. Праймериз елімізде тұңғыш рет ұйымдастырылып жатыр. Бұл қандай іріктеу, кімдер қатысады, талап қандай, таңдау қалай жасалады. Жастардың үлесі қанша, бүгін біз осы тақырыпты талқылаймыз. Студия қонағы Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиал төрағасының орынбасары Тойлыбаева Гүлнар Қожағылқызы. Гүлнар ханым, қош келдіңіз. Қош көрдік. Праймериз біз үшін жаңа ұғым. Тіпті біраз уақытқа дейін тіліміз келмей, әйтеуір үйрендік бұл атауға да. Ел ішінен естіген білгендеріңіз бар ма? Праймериз дегенді қалай түсінесіздер деп сауал жолдаған едік. Экранға назар аударыңызшы, содан кейін сұхбатымыз бастайық. Праймериз деген не екенін білесіз бе? Жоқ. Білмеймін, ол немен ол. Телевизордан айтып атады праймериз, праймериз. Білмеймін. Жоқ, есіме. Жоқ. Вообще ондайға қызық қоймын. Праймериз туралы естідіңіз бе? Естідім. Бұл праймериз деген сөз бірінші рет естейін. Бір егізде істеп жатқан амалдардың бәрі алдамшы. Менің түсінігімде. Нұр Отанның рөлін көтеру үшін ба? Жоқ, басқадай бір қазірдің несін санын өзгерту үшін ба? Жасалып жатқан шаруа енді оңынан болсын деп тілейміз тек қана. Праймериз? Естімедім, естімедім. Білмеймін. Білмеймін балам. Немене праймериз? Жоқ, естімедім. Теледидардан естіген жоқсыз ба? Жоқ, жоқ. Ол немене? Білмеймін. Естіген жоқсыз ба? Мен сайландыр, мен барам. Міне, Гүлнар ханым, қанша адам бар сонша пікір болуы заңдылықта ғой. Иә, сонымен праймериз деген не? Бұл қандай іріктеу? Бізге не береді? Осы жөнінде халыққа түсіндіре кетсек. Иә, праймериз деген шынында да біздің халық үшін мүмкін бірінші естіліп тұрған дүние. Себебі бұл праймериз біздің Қазақстанда биыл бірінші рет Нұр Отан партиясының төрағасы елбасымыздың тапсырмасыменен, сол кісінің үндеуіменен іске асырылып жатқан бір демократиялық құрал. Бұл праймеризде әр партия басқа елдерде, мысалы праймериздің тарихына қарасақ, 1800 жылдарда, 800 жылдарда... Флорида штатында алғаш рет қолданған екен. Флорида штатында, Америка құрама штаттарында қолданылған. Сол уақыттан бері ол Европада танымал, Европаның елдері біледі. Ал бізде бұл бірінші рет болып тұрғаннан кейін көптеген адамдардың түсінбей жатқаны сол. Праймериздің негізгі біздің тіліміздегі айтқаны ол іріктеу. Яғни іріктеу жұмыстарын жүргізу. Біз әрбір қоғамдық ұйым, мысалы, үлкен саяси реформалар жүріп жатыр қазір елімізде. Сол саяси реформалардың ішінде, мысалы, 2017 жылы Конституцияда өзгерістер енгізіліп, көптеген парламентке жаңағы міндеттемелері көбейді. Оларға өздерінің жауапкершілігі жоғарылады. Сол кезде мынау қазіргі уақытта біз парламенттегі отырған мәжілістегі депутаттарды және де жергілікті жердегі мәслихаттардағы мәслихаттардың барлық деңгейдегі мәслихаттар облыстық болсын, аудандық қалалық мәслихаттарда болсын, біздердегі отырған депутаттардың барлығы жаңағы бір мандатпенен сайланатын және оған дейін де мәжілісте болды тізімменен сайлану. Ал енді қазір мәслихаттар бұрынғы дәстүр солай болатын. Бұрынғы дәстүр солай болатын. Иә, заңға өзгеріс енгізілгеннен кейін осы барлық деңгейдегі мәслихаттарда да мәжілісте де тізім арқылы әрбір партия өзінің кандидат болатын, ертең болашақта депутат болады деген адамдардың барлығын өздері тізіммен береді. Бұл пропорционалды жаңағы сайлау жүргізіледі. Сонда осы кезде партия өзінің тізімге ертең болашақта депутат болады деген адамдарымызды біз тізімге беру үшін бірінші өзіміз іріктеп алу үшін жаңа толқындағы адамдарды келтіру, жаңа леп кіргізу және біздің партияда қазір реформалар жүріп жатыр, жаңғыру жұмыстары жүріп жатыр. Осы жұмыстардың барлығында ең негізгі осы бізге жаңа адамдар, жаңа көшбасшылар, жаңа лидерлер, белсенділер қажет. Біз ол адамдарды қайдан аламыз? Осы партияның ішіндегі іріктеу арқылы партия мүшелері өзі таңдау жасай алады. Яғни өзінің азаматтық көзі қарасы бар адам, ертең менің елімнің болашағы жақсы болсын, депутаттардың арқылы шешілетін мәселелердің қаншалықты маңызды екенін біз білеміз. Мәжіліс бізде заң шығарушы орган. Заң шығарушы органда барлық жұмысты білетін, елдің ішіндегі өзекті мәселені білетін, ертең осы мәселе елімізге қалай әсер ететінін білетін азаматтар керек бізге. Ал мәслихаттарда бюджетті қалыптастыруда
кім бюджетті қалыптастырады, өзекті мәселелер қандай салаға ақша бөліну керек екенін айтатын, және де әкімдердің сайлануына өздерінің дауысын беретін, ол біздің мәслихаттың депутаттары. Ондай адамдар халықтың ішінен шыққан, мықты деген өз көзқарасын айта алатын, принципті, жан-жақты, білімді азамат болу керек. Біз сондай азаматтарды таңдау үшін біз қазір партия мүшелерінің ішінде іріктеу жүргізіп жатырмыз. Бұл праймеризді жарияладық 17 тамыздан бастап 28 тамызға дейінгі аралықта праймеризге қатысамын деген Қазақстанның азаматтары 20 жасқа толған, 25 жасқа толған, яғни 20 жасқа толған адам мәслихатқа бере алады, 25 жастағы толған адам мәжіліске бере алады өзінің жаңағы деңгейде, қандай деңгейде өзінің болашақта көргісі келеді. Сондай деңгейге өзінің өтінішін беруге мүмкіндік болды. Өз қалауы. Өз қалауы. Сонда 17 тамыздан 28 тамызға дейін аралықта өтініштер қабылдадық. Оған дейін біз хабарландырулар бердік. Барлық әлеуметтік желілер арқылы, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, яғни осы Қазақстанның кез келген азаматы, егер партия мүшесі болмаса, ол өзі өтініш бергеннен кейін тіркеуге дейінгі уақыт 29 тамызға дейін болды. Сол уақытқа дейінгі аралықта ол партияға өтіп үлгеру керек болды. Яғни партияға өтсе, өзінің өтінішін беріп, екі адам оған ұсыныс беріп, партияға лайықты азамат, партияның қатарында болуға лайықты деген азамат және сотталмағаны жөніндегі өзінің нақты анықтамасы бар азамат біздің партияға өткеннен кейін ол праймеризге қатыса алады. Бұл негізгі талаптар ма? Негізгі талаптар, оның ішінде жаңағы праймеризге қатысатын кандидат, егер партия мүшесі, бұрыннан партия мүшесі болса, онда ол да мынау наркологиялық, психоневрологиялық және де мынау сотталмаған жөнінде анықтамаларын береді, және де өзінің жаңағы жеке мәліметтері сосын міндеттеме алады. Мен міндеттемесінде ол айтады, мынау өзіміздің жаңағы басқа бір кандидаттар қатысқан адамдарды қараламаймын, жаңағы осы үгіт-насихат жұмысын жүргізген кезде оларға қарсы бір оларды қаралайтын, жаңағы олардың абыройына нұсқан келтіретін нәрселерді пайдаланбаймын деген сияқты міндеттемелерді пайдаланады. Сол арқылы сол құжаттардың бәрі дұрыс болатын болса, жергілікті жерлердегі аудандық, облыс, қалалық деңгейдегі филиалдарда, біздерде партияның филиалдарында ұйымдастыру комитеттері құрылған. Сол ұйымдастыру комитеті барлық құжатты көріп, жаңағы праймериз ақпараттық жүйесі құрылған. Арнайы бүткіл республика бойынша сол ақпараттық жүйеге жаңа кандидаттар енгізілді. Біздің енді облысымыз бойынша 1116 адам өзінің өтінішін білдірген. Қазіргі уақытта сол өтініш білдірген азаматтардың ішінде әртүрлі себептермен. 59 адам бас тартқан екен. Не себепті? Ол біреулері мемлекеттік қызметке ауысты. Мемлекеттік қызметке ауысқан азаматтар енді қазір өз үгіт насихат жұмыстарында қатыса алмаймыз. Жұмыстың жаңағы тығыздығына байланысты. Кейбір азаматтар отбасылық жағдайына байланысты. Біреу денсаулығына байланысты. Біреулік көшуіне байланысты. Мысалы, бір ауданнан басқа ауданға қызмет ауысып көшкен азаматтар да бар арасында. Сондай енді кейбір азаматтар басында праймеризге қатысып көрейік деп өздерін сынап көрді де, сосын кейін бұл үгіт насихат жұмысы кезінде ашық пікір сайысқа түсу керек кандидаттар бір мен бірі. Сондай ашық пікір сайыстан да кішкене өздерін мүмкін жаңағы мүмкіндігін жүрексінген азаматтар да болды-ау деп ойлаймын. Енді оны мойындамаған да шығар мүмкін. Жүрексініп бұл жерге шығып халықтың алдында барлық интернет қосылып тұрады, тікелей эфир арқылы жүргізіледі. Сосын ол кісіге сұрақтар қойылады, ол сұраққа арнайы аргументтермен, фактілермен жауап беру керек, жай ғана сөзбен емес. Сондықтан да жүрексінген азаматтар да болды-ау деп ойлаймын. Ол азаматтарға рахмет айтуымыз керек шығар, ертерек мойындаған. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан осы праймериз іріктеуге байланысты қандай да бір сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген, WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған, хат жолдаңыздар, хабарласыңыздар. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, алғаш бұл енді ақшта жаңа Флорида штаты қолданды дедік, одан Европа, көрші тіпті Ресей елінде де болған екен. Бірақ осы Ресей елінде дәл осы іріктеуден өтіп жұмыссыз қалған азаматтарда кездескен екен. Енді осы праймеризді жасау барысында біздің праймериздің ол елдерден артықшылығы қандай? Болмаса жаңағы елдерден, аталған елдерден жіберген қателіктер ескерілді ме? Ең алғашында осы праймеризді біздің елімізде пайдалану үшін, біздің Қазақстанда осы біздің партиямыз пайдалану үшін елбасының тапсырмасымен жаңа айтып өттім ғой. Бізде орталық аппарат осы праймериздің ережесін қалыптастырды. Ережені қалыптастыратыннан бұрын осы басқа елдердегі болған праймериздегі кемшіліктерді қайталамау үшін
қандай біз жолдарды қарауымыз керек, қандай жолдарды қарастыруымыз керек деген мәселелерді айтты. Мысалы, Россия қаласын, Ресей мемлекетіндегі болған праймеризде, олар мемлекеттік органдардың жаңағы әкімшілік мүмкіндіктерін пайдалану. Мысалы, мемлекеттік органдар біздің білім беру салаларында, басқа да орындарда жаңағы дауыс беру участоктерін пайдалану, сол жерде үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуді пайдалануды, және де мынау барлық праймеризге барлық тұрғындар қатысқан. Сондай жағдайда кемшіліктер болған. Біз бұл жерде партиялық іріктеу болғаннан кейін тек қана партия мүшелері осы кандидаттарға өздерінің дауыстарын бере алады. Бұл біздің ерекшелігіміз сол. Яғни партия мүшелері өзіміздің партияның ішіндегі іріктеуге қатысып белсенді өздерінің ойларын білдіріп, таңдау жасауға бізге мүмкіндік беріп тұр. Енді осы жерде Гүлнар ханым бір нәрсені анықтап алайық. Демек, барлық халық дауыс бере алмайды. Мәселен, мен партия мүшелігінде жоқпын, мен дауыс бере алмаймын. Бере алмайсыз. Ал егер дауыс бергім келсе не істеймін? Дауыс бергіңіз келсе, партияға мүшелікке өтуім керек пе? Мүшелікке өтуіңіз керек болған, бірақ қазір біз мүшелікке қабылдамай тоқтатып қойдық. Себебі біз осы уақытқа дейін қабылдап отырғанда, мына кандидаттар тіркеліп алғаннан кейін мынандай бір келеңсіз жағдайлар болды. Партия мысалы кандидат болған азамат ұжымға барып, "Маған дауыс беріңіздер" дейді, дауыс беретін партия мүшелеріне "Партияға өтіңіздер" деп кейбір жерлерде топпен өткізіп атқан партияның қатарына. Дауыс беретін кандидат барып сұраған жағдайда енді өзінің ұжымы болсын, басқа да танитын ұжымдары болсын, сондай ұжымдарға сондай мәселелер болмас үшін топпен кіріп бір кандидатқа барлығы дауыс бермес үшін қазір партияның қатарына қабылдауды тоқтаттық. Осы уақытқа дейінгі қабылдаған партия мүшелері біздегі қазіргі уақытта солардың таңдауы да бізге жеткілікті. Біз 4-ші қазаннан кейін енді 1-ші мен 3-ші қазан аралығында дауыс беру күндері 4-ші қазаннан бастап қабылдай береміз. Қабылдап партияға өтем деген адамдарға есік ашық. 1116 үміткер қазір тіркелген дейсіздер. Оның қаншауы өтуі мүмкін? Қазіргі енді қалған 1055 үміткер қалды. Қазіргі біздің қаншасын іріктеп аласыздар деген сұрағым ғой. Иә, қаншасын іріктеп алады дегенде бізде біз егерде жаңағы болашақта бұл жаңағы сіз айтып өттіңіз жұмыссыз қалыпты кейбір мемлекетте. Біз бұл жерде жұмыс беру үшін жасап жатқанымыз жоқ. Біз бұл жерде ең белсенділерімізді анықтап жаңа адамдарды тауып, жаңа лидерларды тауып, көшбасшыларды, соларды біздің болашақтағы жаңағы сайланбалы органдарға ұсынамыз, кандидат ретінде тізімге ұсынамыз. Сонан кейін бұл азаматтар егер өткен жағдайда ең мықты дауыс жинаған рейтингісі жоғары азаматтар өтеді. Біз енді рейтингті таңдағанда ойлаңыз, бізде мәслихатта 360 орын бар. Сол 360 орыннан біз барлық деңгейдегі мәслихаттарды айттым. 360 орыннан біз сол 360 орынға 2 адамнан жаңағы резервмен бірге алғанда 760 адам өзіміз іріктеп алуымыз керек. Одан өзге бізге өзіміздің арнайы әр облыстың әр өңірдің сайлаушыларының санына байланысты мәжіліске беретін кандидаттарымыздың тізімі саны бар. Біз мәжіліске 8 адам береміз. Сол 8 кандидатты беруіміз керек. Облыстан. Облыстан. Өйткені сонда жаңағы 760 резервімізбен бірге барлық деңгейдегі мәслихатқа болса, 8 адам мәжіліске болатын болса, 768 адам. Нағыз сол 768 адамның бұл шамамен 50% ғой. 50% шамамен. Енді оны рейтингтерде солай ойлаймыз. Жоғары дауыс алған азамат. Тым көп емес пе? Таңдаған адамымызды айтасыз ба? Енді оның үстінде 360-ы, мысалы ойлаңыз, мәслихатқа біздің барлық мәслихаттарда егер де келесі жылы сайлау болады, конституциялық заң бойынша келесі жылы сайлау болған кезде барлық партиялар өздері сайлауға түседі. Сонда сайлауға түскен кезде Нұр Отан партиясына мысалы 100% дауыс берсе, бізде қазір мәслихатта 7-ші шақырылым болады ғой болашақта. Сол 7-ші шақырылымда 45 орын беріп отыр. Сол 45 орынға 100% Нұр Отанға дауыс берсе, 100% да Нұр Отандық депутат болады. Жақсы, түсінікті. Енді мынау сол жаңағы үміткерлердің конституциялық білімдерін тексеріп жатырсыздар ма? Қанша айтқанмен біз енді заң шығарушы органның өкілдерін сайлайын деп жатырмыз ғой, енді депутаттар, енді соларды іріктеп алайын деп жатырмыз. Ол жағын қалай тексеріп жатырсыз? Ол конституциялық заңына білімділік деңгейі қаншалықты, ол өзінің сол салада мықты маман екендігі мәселесінде емес ол қарастырғанымыз. Кез келген біздің жоғары білімі бар азамат ол сол саланың өзінің, мысалы қазір кандидат болып жатқан мектеп директорлары бар, бас дәрігерлер бар, шаруа қожалықтары басшылары бар. Солар мысалы біздің кез келген партияның сайлау алды бағдарламасы бар ғой. Біздің сайлау алды бағдарламамызда 21-ші жылдан 25-ші жылға дейін жобасы дайындалды. Біз сол сайлау алды бағдарламаның ішінде
қандай халыққа өзіміздің уәдемізді бердік, сол уәдені жүзеге асыруда сол мамандар өз саласы бойынша жұмыс жасаса, сол саланы дамытуға, енді жілігін шағып, майын ішкен азаматтар бар ғой, мықты. Мен мысалы ауыл шаруашылық саласындағы жүрген шаруа қожалықтарының басшылары шаруаның қазір қыр-сырын біледі. Сонда біздің ауыл шаруашылық саласын дамытуда не жетпей тұр? Өзекті мәселе не? Оған қалай көңіл аудару керек екен, ол өз саласы бойынша біледі. Міндетті түрде ол біздің конституциямыздың ішінде заңның статьяларын, баптарын білу деген емес талап. Одан кейін білім саласында жүрген азаматта қазіргі уақытта мысалы цифрлық Қазақстан деген бағдарлама жүзеге асырып жатыр. Онлайн сабақ беруде қандай өзекті мәселе бар? Баланың білімін заман ағымына қарай осының барлығын біліп жүрген мектеп директорлары болсын, білім саласында істеп жүрген кез келген жоғарғы оқу орнында сабақ беріп жүрген маман болсын, жаңа оқытушы болсын, солардың барлығы да өз саласы бойынша сол кез келген мәжіліске барса да, мәслихатқа барса да, ол сол саланың өзінің саласы бойынша өзекті мәселесін айтып, соның шешілуіне көңіл аударуға ықпал ету керек. Жақсы. Енді бұл жастар үшін жаңа мүмкіндік қой. Я, жастардың үлесі қанша бұл жерде? Бұл жерде енді бізде пайыз көлшеммен. Осы праймериздің ережесі жаңа айттым, бекітілді деп, сол ережеде жазылған 30% әйел азаматтары болу керек кандидаттардың ішінде, және 20%-дан кем болмауы керек 35 жасқа дейінгі жастар. 35 жасқа дейін. Иә, қазіргі берген үміткерлердің ішінде бізде жастардың саны 24%-ға жетіп отыр. Әйел азаматтардың саны 35%-ға. Жалпы жас ерекшеліктері неше жас пен неше жас аралығында болу керек? Біз енді о баста айтқанда айттық, енді осы 20 жастан бастап 60-ға дейінгі адамдарды. Енді зейнет жасына дейінгілер ме? Зейнет жасына дейінгілер, иә. Зейнет жасына жақындаған азаматтарға дейінгілер. Бірақ шектеу қойғамыз жоқ, сіз бара алмайсыз деп. Өйткені кандидатқа біз ондай шектеу қоймаған себебіміз өзін өзі көрсін, ондай кандидат елдің арасына шығып, үгіт насихат жұмысын жасап. Мына болды, республика бойынша сондай тіркелген Шымкент қаласында 83 жастағы кісі өзі келіп өтініш білдіріп, кейін өтінішін қайтып алды деп естідік республика бойынша. Сондай да азаматтар болды. Мен барып праймеризге өзімді сынап көрейін, партия мүшесімін, елдің алдына барып мен өзімнің ойымды айтайын деп. Кеше мынау қазіргі бір ерекшелігі үгіт насихат кезінде ашық пікір сайысқа қатысады ғой. Сол ашық пікір сайыстарды көріп отырмыз. Сонда кешегі бір ашық пікір сайыста жастар айтып отыр, мен праймеризге қатысқан себебім мен жастардың үнін естісінші. Мен осы жастардың үнін осы алаң арқылы, осы праймериз арқылы жастардың өзекті мәселелерін шешуге атсалысу үшін праймеризге қатыстым дейді. Ал бір ана айтады, менің балам ерекше бала, аутизммен ауыратын бала, соның мәселесін көтеру үшін қатыстым дейді. Сонда әр саланың өзінің өзектілігі бар ғой, өзекті мәселесі бар. Соны шешу үшін мен барсам праймеризге, осы алаңды пайдалансам, ертең осы партияның осы жаңағы бізге берген мүмкіндігін пайдалансам деген. Енді мықты лидерлер, мықты адамдар біздерге қажет. Бізде осы мақсат. Түсінікті. Гүлнар ханым, енді кешіріңіздер, қазір әлеуметтік желінің бетінде бәрі праймеризге бара жатқан ел. Жасы да бар, жасамысы да бар. Үміткерлер үгіт насихат жұмыстарын бастап кетті, өзіңіз айтып тұрсыз. Жарыса жариялап жатқан бағдарламалардың ішінде көлеңкеде қалып қойған бір тың мәселелерді көтеріп, тың оймен келгендер бар ма? Жоқ, жаңағы мәжілісте мүйізі қарағайдай отырған ағаларымыздың айта-айта жауыр болып шешімін таппаған проблемаларды соларды көтеріп жатыр ма? Иә, ол сол қатысып отырған бағдарламаларына қатысты көзқарасыңыз айтшы. Сайлауалды бағдарламаларын, мен оның сайлауалды бағдарламаларын кез келген партия мүшесі, кез келген азамат, қазір партия мүшесі болмаса да праймериз ақпараттық жүйесін өзіне жүктеу арқылы, веб-порталды жүктеу арқылы, өздерінде мынау мобильді телефондар арқылы, компьютерлер арқылы сол ақпараттық жүйеден кез келген кандидаттың сайлауалды бағдарламасымен танысуға мүмкіндік бар. Сол қай облыстан екенін көрсетіп, қай ауданнан екенін көрсетіп, сол кандидаттың жаңағы жеке парағын ашып, сол жерде үгіт материалдары деп жазылып тұр, сол жерде сайлауалды бағдарламасы көрсетілген, және де дебат деп жазылып тұр, сол ашық пікір сайыс қатысқан болса, осы жазылған бүткіл интернет арқылы көрсетілген тікелей эфирде соның ішінде жазылып тұр. Сол арқылы кез келген кандидаттарға жөнінде танысуға болады. Мен өзім қатысқан пікірсайыстарға айтатын болсам, маған тың ойларменен жаңағы қатысып отырған жастар ұнады. Қандай тың ойлар ол? Мысалы, қазіргі уақытта жастардың арасында вандализм мәселесін көтеру керек дейді. Мысалы, мемлекетіміз жергілікті атқарушы органдар қандай жақсы парктер ашып жатыр, саябақ
сабақтар ашып атыр, қандай мәдени үлкен біздің ескерткіштерімізді ашып атыр. Сонда осы ескерткіштерге, парктегі орындықтарға сызу-сызып, жазу-жазып, қиратып, сындыратын азаматтар, солардың барлығы біздің мәдениетіміздің төмендігін көрсетеді. Біздің осы азаматтардың, жастардың арасын соны кішкентайынан баулу керек. Біз осы нәрсеге мұқият қарауымыз керек. Бұл ертең біздің салығымыздан жасалынған дүние. Осыны біз түсінуіміз керек. Біз бүгін жұмсасақ, біз оны егер бүгін жұмсамасақ, ертең басқа жерге, керекті жерге жұмсаймыз ғой. А ол бүгін сынған нәрсені ертең қайта жөндеу керек. Ол жөнделмей сынық қалпында тұрмайды ғой. Ескерткіш болсын, жаңа саябақтың ішіндегі кез келген мәдени жаңағы ескерткіш, жаңа басқа да қойылған дүниелер, мұраларымыз болатын болса да. Сондықтан да осындай жастардың арасында және мынау қалдықтарға байланысты да тың ойлы айтты. Мысалы, тұрмыстық қалдықтар. Тұрмыстық қалдықтарды шетелдерде, басқа дамыған елдерімізде білесіздер, үйден қалдықтарды сорттап, оны әрқайсын әртүрлі қапшыққа салып, далада апарып, жәшікке салады. Бізде үйден тамағында, пластикті да, қағазды да бір жерге салып апарып, ол сол жәшікке керек па, керек емес па лақтырып атамыз. Осындай мәдениеттің барлығы, оның барлығы экономикаға әсер етеді. Жапония мемлекетінде өте қатты дамыған. Иә, бұл Швейцарияда да жақсы дамыған деп жаңағы біз оқып біліп атырмыз. Осылардың барлығын біздің адамдардың бойына сіңіру. Ол қалдықтардың қаншама бізге табыс әкелетіндігін. Ол үйден сортталған болса, анау полигонға барып сортталмай. Онда біз үйден сорттасақ, біз экономикамызға өзімізде үлес қосып атырмыз ғой дамуына. Сондай ойлар. Біздің санаулы минуттарымыз қалғанын айтып жатыр. Дегенмен сұрақ әлі де көп. Мейлінше қамтып қалайық. Жақсы, жастар жаңағы өздерінің бағдарламасын ұсынып жатыр. Жас келсе іске дейді. Бір жағынан енді тәжірибесі аздау болғаннан кейін ертең сол ұсынған бағдарламасын, мәселен, пікірсайыста айту оңай. Оны іске асыру бар ғой, жасау қиын, білесіз. Ертең сол жаңағы жүзеге аспай бос әуре болып қалмай ма? Ол жастарды ары қарай дамытып, сүйреу, жетектеу деген сынды қиындық тудырмай ма? Тәжірибесі аз жастар келетін шығар, мәселен. Иә, енді ол сол жастарға да сондай мәселені көтеріп айтып атырмыз. Бір мәселені көтеру үшін қазіргі уақытта, мысалы, өңірімізде, облысымызда жасалған дүниені анализ жасай білу керек. Мысалы, қазір мен анан жасайын, мен мынаны жасайын деп үлкен трибунадан айта беруге болады. Анандай өзекті мәселе бар деп айта беруге болады. Бірақ ол өзекті мәселені зерделеп, оның шешілу жолдарын білетін жаңа жоба бар ма? Осы жобаны біз талап етіп атырмыз. Яғни соның шешілу жолдарын, ол бюджеттен қанша ақша бөлінеді, ол заң бойынша ол жоба қалай іске асу керек, және оның қандай талаптары бар, ол жобаны іске асыруда не істеу керек деген атқарушы орган не істеу керек, жоғарыда конкурста не істеуің керек, сіз өз тарапыңызда не істей аласыз деген талаптарды айтып атырмыз. Бірақ егерде біздер осы, біздің саяси менеджмент мектебі бар партияның орталық аппаратында, осы кандидаттарды осы уақытқа дейін дайындап, жаңағы оқуларға қатыстық, вебинарлар арқылы онлайн оқуларға, қалай өздерінің сайлауалды бағдарламасын дайындау керек, және де қалай ашық пікірсайысқа қатысу керек, құр ұран сөзбен емес, нақты істермен іске көшетінде уақыт келді ғой. Енді жаңағы мына үгіт-насихат жұмыстары қазір басталып кетті. Қалай жүргізіліп жатқанын өзіңіз айтып тұрсыз. Бұл енді жер-жерде ұйымдастырылып жатқан сондай жаңа пікір сайыстарға сіздердің партия тарапынан қандай да бір қаржы қарастырылған ба, қаржы бөлінген ба, бұл қалай өтіп жатыр? Жоқ, бұл жерде о баста ережеде бекітілген, бұл праймеризге қатысатын кандидаттардың өздері шығындарын өздері өтейді. Жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарына өздері жөнінде жариялайтын болса, сайлауалды бағдарламасын жариялайтын болса, не болмаса өздерінің үлестіретін флайерлар бар, буклеттер бар, сондайларды дайындайтын болса, қаржылары өздерінің тарапынан. Біз тек қана мынау ашық пікірсайыс ұйымдастыратын жерлерді безендіріп, сол жерлерде жаңағы ұйымдастыру жұмыстарын жүргізіп, алаң береміз, алаңға мынандай өздері келіп тұрып, сол жерде микрофон арқылы сөйлеуге мүмкіндік жасаймыз, модераторларды дайындаймыз, ұйымдастыру жұмыстарын жасап береміз. Қалған шығының бәрі өздерінен. Жақсы, енді алдағы іріктеу жаңағы қалай өтетін қысқа нұсқа айттыңыз, тағы да айта кетсеңіз де болады. Оны кім бақылайды? Дауыс беріп жатыр, бақылаушылар бар ма? Мәселен, мен үміткермін. Менің дауысымды бақыласын деп өзімнің сенімді өкілімді алып келемін бе? Жоқ, ол ашық түрде бола ма? Қалай сол жөнінде қысқа нұсқа түсіндіре кетсеңіз? Біріншіден айта кететін, жаңа сайлауалды бағдарлама жөнінде қазір мына үгіт-насихат кезінде кандидаттар халықпен кездесіп жатыр ғой, партия мүшелерімен кездесіп жатыр. Сонда сайлауалды бағдарламаның ішіне аманат беріп жатқандардың аманатын да жинап жатырмыз. Кейін болашақта партияның сайлауалды бағдарламасына мынандай өзекті мәселені енгізіңізші деп жатқан аманаттар да бар. Бүгінде біз 609 аманат жинадық халықтан. Сайлауалды бағдарламаның ішіне осындай
мәселен ескерсеңіздер деген. Ол аманаттардың барлығын қазір мынау праймериз өткеннен кейінгі уақытта сайлауалды бағдарламамызға кіргізетін боламыз. Ал енді сайлау күндері біз осы уақытқа дейін ережеде де көрсетілген кандидаттар өздеріне сенімді өкіл таңдауға мүмкіндік бар, штаб құруға мүмкіндігі бар, жұмыс жасауға өзіне ыңғайлы дүниені жасауға болады. Осы жағдайда сенімді өкілдері және наблюдательдер, жаңа байқаушылар, осылар сайлау күні дауыс берген күні деп айтайын. 1-3 Қазан аралығында 1-2 күні, 3 күні мобильді және веб портал арқылы дауыс беру мүмкіндігі бар. Ол әртүрлі форматта, мысалы, сотовый телефондары бар, ұялы телефондарындағы жаңа қосымша арқылы дауыс беруіне болады, компьютер арқылы, ноутбук арқылы үйінде жатып та дауыс беруіне болады. Ол егер де ақпараттық жүйеге тіркелген болса, біздің праймериз ақпараттық жүйесіне бүгінде партия мүшелеріміз толықтай тіркеліп болды. Ал 3-ші қазан күні таңертеңгі 8-ден түскі 2-ге дейін аралықта дауыс беру орындарында кім жаңағыдай дауыс бере алмады, сол жерде онлайн кабина орналастырдық. Ол жөнінде хабарландырулар бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланады. Сол кезде барып, сол онлайн кабиналарда дауыс беруіне және дәстүрлі дауыс беруіне интернет ұстамайтын жерлерде біздер қағаз жүзінде бюллетендер дайындап жатырмыз. Сол жерде барып дауыс бере алады. Сол кезде байқаушыларға партия мүшелері, жаңағы кандидаттың байқаушылары отырып, өздері көре алады. Бір енді бір мәселе бұл жерде айта кететін ерекшелігі бұл праймериздің. Бұрынғыдай мысалы бюллетенді артығымен сал жіберді, бюллетенге басқа бір адам келді деген дүние жоқ. Біз орталықтандырылған базада бізде партия мүшелері тіркелген сол жерден түгендейміз. Өзінің ені арқылы кіре алады, өзінің сотовый телефондағы номер арқылы кіре алады. Және де бұл бірден онлайн дауыс бергеннен кейін орталыққа барып есеп түседі. Біз соның кейін оның орталықта есебін білетін боламыз. 5-ші қазанда кімдер қандай рейтингіде өткені жөнінде біз анық толық әділ таза іріктеу болады деп сенім білдіресіз. Иә, әділ ашық тең болады. Бәріне жақсы, бізге берілген уақыт шектеулі. Осымен тәмамдасақ та болады. Соңғы сұрағым болсын. Сіз праймеризге барасыз ба? Мен праймеризге барамын, дауыс беруге 3-ші қазан күні баратын жерімді де бастаушы партиямын білдім. Қай жерде Авангард деген бастаушы партиямын да, мынау орталықтағы Назарбаев даңғылындағы орналасқан Ілияс Жансүгіров атындағы мәдениет сарайында орналасқан екен дауыс беретін орным. Сол жөнінде сол жерге барып 3-ші қазан күні дауыс беремін. Жақсы, уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сіздеріңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тамам. Естеріңізге сала кетейін, бүгін хабары ертеңнен бастап 19:30-да дәл осы студияда праймериз 2020 деген атаумен арнайы эфирге шығатын болады. 40 минут бойы тікелей эфирде Алматы облысы бойынша үміткерлерді ортаға шақырамыз. Студияға тікелей эфирде пікір сайыс өткіземіз. Егер өзіңіздің қандай да бір ұсынысыңыз, айтары арман тілектеріңіз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Жетісу арнасымен бірге болыңыздар. Келесі кездескенше. Жақсы.